Саламатсыздар балалар. Бүгін сіздермен 7-ші сынып алгебрасынан 24-те 5-ші және 24-те 7-ші есептерді шығаратын боламыз. 24-те 5-ші есепте бізге осындай екі айнымалысы бар. Сызықтық теңдеулер жүйесі берілген, соны графиктік тәсілмен шешуіміз керек. Қайтадан айта кетейін, естеріңде болса, біз 6-шы сыныпта сызықтық теңдеулер жүйесіне екі айнымалысы бар сызықтық теңдеулер жүйесін қосу тәсілімен және алмастыру тәсілімен шешуді үйренген болатынбыз. Ал дәл 7-ші сыныпта біз осы жүйені графиктік тәсілмен шешуді қарастырып жатырмыз. Енді графиктік тәсілмен шешу үшін не істеу керек? Y-ті X арқылы өрнектеу керек. Екеуінде де Y-тері X арқылы өрнектеліп тұр. Онда енді не істейміз? Екеуіне жеке-жеке кесе құрамыз. Бірінші теңдеудің кесесі бірінші тұр, екінші теңдеудің кесесі екінші тұр. Кестелерін құрып қойдық, яғни x-ке 0 бергенде 2 мен 0 көбейтіліп 0 болады, сонда y-ке 0-ге тең болады. x-ке 1-ді қойғанда 2 мен 1 көбейтіледі де y-іміз 2 болады. Тура сол сияқты екінші теңдеудің немесе екінші сызықтық функция болып кетті ғой, иә? Сызықтық функцияның кесесін құру үшін x-ке 0 деген мән бердік, 2-ге 0-ды қосамыз, y-іміз 2 болды. X-ке 1 деген мән бердік, 2 мен 1-ді қосамыз, 3, y-іміз 3-ке тең болды. Енді осы нүктелерді координаталық жазықтықта тауып аламыз. 0-де 0, 1-де 2, 0-де 0 деген ол мынау, 1-де 2 деген ол мына нүкте. Осы екі нүктені түзулеп қосқан кезде бізде y-тегін 2x деген сызықтық функцияның немесе мына теңдеудің, иә, теңдеу деп айтсақ та болады ғой, теңдеу ғой. Осы теңдеудің графигін салып алдық. Тура сол сияқты 0-де 2, 1-де 3 дейді. 0-де 2 деген нүкте ол мынау. 1-де 3 деген нүкте ол мынау. Осы екі нүктені белгілеп, сызықшымен қосу арқылы y-тен x плюс 2 деген сызықтық теңдеудің, екі айнымалысы бар сызық теңдеудің графигін салып алдық. Сонымен мына түзудің бойындағы барлық нүктелердің координаталары мына теңдеудің шешімін береді. Мына түзудің бойындағы барлық нүктелердің, шексіз көп нүктелердің координаталары мына сызықтық теңдеудің шешімдерін береді. Мынаның шешімдері көп, иә? Шешімдер көп екеуінің әрқайсының. Бірақ енді мына екеуі жүйеге біріктірілгендіктен бұл екеуінің ортақ шешімі керек болып тұр ғой бізге, иә? Жүйенің шешімі мына екеуінің ортақ шешімі болады. Енді бұл екеуінің ортақ шешімін графиктен қалай көреміз? Графикте олар қиылысқан жері, мынау қиылысқан екі түзу бір нүктеде қиылысады ғой, сол нүктенің координатасы не болады? Мына жүйенің шешімі болады. Мына нүктені А нүктесі деп белгіледік. А нүктесінің координатасы 2-де 4. Былай қарай 2, былай қарай 4. 2 және 4 қой, иә, А-ның координатасы. Сонымен онда мына жүйенің шешімі не болады? 2 және 4 сандар жұбы болады. Сонда x-іміз 2-ге, y-іміз 4-ке тең болады екен. Енді мына жүйеге шынымен шешім бола ма? Дұрыс па, дұрыс емес па екенін тексеру үшін не істеуіміз керек? X-ке x-тің орнына y-ті, x-тің орнына 2-ні, y-тің орнына 4-ті қойып тексеруіміз керек қой. Сонымен тексерейік. Сонымен y-тің орнына не қоямыз? 4-ті қоямыз. Тең болады, 2 көбейтілген x-тің орнына 2-ні қоямыз. Сонымен мына жерде не шығады? Мейлі, бұл бірінші теңдеу ғой, енді екінші теңдеуде y-тің орнына не қоямыз? 4-ті қоямыз. Тең болады, 2 қосу x-тің орнына не қоямыз? 2-ні қоямыз. Бұдан не болады? Мына жерден 4 шығады ғой, сонымен 4 пен 4 тең болады. Мына жерден де 4 шығады, сонда 4 пен 4 тең болады. Сонда мынау 2 және 4 деген сандар жұбы мынау ол баста берілген теңдеулер жүйесіндегі екі теңдеуді де екеуінде неге айналдырды? Тура санды теңдікке айналдырды. Онда мына жауап дұрыс деген сөз. Түсінікті? Енді біріншісін осылай ашып түсіндірдім. Енді ары қарай қысқаша түсіндіріп айтып кететін боламын. 24-те 5-тің екіншісіне көшейік. Так, былай. Y-ті X арқылы өрнектеп аламыз. Өрнектеліп тұр. Енді не істейміз? Біріншісіне 1 кесе, екіншісіне мына кесені құрып алдық. Иә? Осылай-осылай нүктелерді тауып, бұл бізде y-тен минус 2x қой, иә? Мына графигін салдық. Мынаның графигі ол мынау. Осы екі графиктің, иә, екі түзудің қиылысқан жері B нүктесі деп белгіледік. Ал B нүктесінің координатасы 1 және 2 болды, иә? 1 және минус 2, иә? Сонда бұл нені білдіреді? Сонда бұл B нүктесінің координатасы мына жүйенің екі айнымалысы бар сызықтық теңдеулер жүйесінің шешімі болады. Сонда жүйенің шешімі 1 және минус 2 деген сандар жұбы. Бұны жаңағыдай тексерейік. Y-тің орнына 2-ні қоямыз, x-тің орнына 1-ді қоямыз.
Сонымен 2 тең минус 2 көбейтілген 1. Екіншісінің орнына қоямыз. 2 тең минус 1 емес 1 ғой. 1 ғой, екісінің орнына 1-ді қоямыз. Минус 3 дейді. Y-іміз 2 емес, Y-іміз минус 2. Минус 2. Y-тің орнына минус 2-ні қойдық. Бұдан минус 2 тұра берсін. Тең минус 2 мен 1-ді көбейтсек, минус 2 болады. Тура саны теңдікке айналды. Так, былай көтерейін. Тура сол сияқты минус 2 тұра береді. Тең 1-ден 3 тазартсақ не болады? Минус 2 болады. Минус 2 мен минус 2 тең. Сонда мына сандар жұбы жүйедегі әрбір теңдеуді, яғни екеуінде неге айналдырды? Тура санды теңдікке айналдырды. Онда мына жауап дұрыс деген сөз. Келесі, үшіншісіне көшейік. 24-те 5-нің үшіншісі. Мына жерде екі айнымалысы бар сызықтық теңдеулер жүйесі берілген. Мұндағы әрбір теңдеуді теңдеудегі y-ті x арқылы өрнектейміз. Мынаны y тең 5 x түріне келтірдік. Мынаны бұл бізде y x арқылы өрнектеліп тұр екен, оны сол қалпында жаздық. Иә? Сонымен мынаған мына кестені құрдық, мынаған мына кестені құрдық. Сөйтіп мына график ол бізде y тең 5 x-тің, яғни мынаның немесе мына теңдеудің графигі болды. Бірінші теңдеудің графигі мынау. Екінші теңдеудің графигі мынау болды. Енді осы екі түсудің қиылысқан нүктесі, сын нүктесі деп белгілейтін болсақ, сын нүктесінің координатасы не болады? Минус 1-де минус 5. Ә? Сонда мына теңдеулер жүйесінің, екі айнымалысы бар сызықтық теңдеулер жүйесінің шешімі не болды? Жүйенің шешімі, так, мерге қараңыз, минус 1 және минус 5 деген сандар жұбы. Сонда x-тің орнына минус 1-ді, y-тің орнына минус 5-ті қойсақ, мердегі, мына теңдеулер жүйесіндегі әрбір теңдеу тура санды теңдікке айналады. Кеттік тексерейік. Мен мерге тексере берейін енді. Экран сендерге көріну үшін. Сонымен кеттік. X-тің орнына нені қоямыз? Минус 1-ді. Y-тің орнына минус 5-ті. Кеттік. Минус 5-ті қоямыз. Минус 5 көбейту минус 1. Y-тің орнына минус 5. X-тің орнына минус 1-ді қойдық қой. Енді екінші теңдеудегі. Y-тің орнына минус 5. Тең X-тің орнына минус 1. Минус 4. Бұдан не болады? Минус 5. Мерде не бар айтпақшы? Тең 0-ді ұмытып кетіппіз ғой. Кешіріңдер балалар. Тең 0 бар ғой. Сонымен кеттік. Мына екеуінің көбейтіндісі, яғни минус 5 пен минус 1-ді көбейтсек, теріс сан мен теріс санды көбейтсек, оң сан шығады, яғни 5 шығады. Плюс 5. Сонда минус 5 плюс 5 0 болады. Сонда 0 тең 0 деген тура санды теңдік шығады. Тура солай. Минус 5 тұра берсін. Тең деп қояйық. Минус 1 минус 4. Теріс сандардың қосындысы бұл жерде не шығады? Минус 5 шығады. Бұл да тура санды теңдікке айналды. Айналды. Сонда мына сандар жұбы, минус 1 және минус 5 деген сандар жұбы, мынау. Жүйедегі әрбір теңдеуді, мынаны да, мынаны да неге айналдырды? Тура санды теңдікке айналдырды. Онда мына жүйенің шешімі мынау болатындығы дұрыс. Түсінікті? Так, кеттік 24-те 5-ші есеп. Осында екі айнымалысы бар сызықтық теңдеулер жүйесі берілген. Y-тердің x арқылы өрнектейміз. Біріншісі осындай болды, екіншісі өрнектеліп тұр. Бірақ мынадағы x пен минус 6-тың екеуінің орындарын ауыстырып жібердім. Сол кезде x минус 6 болды. Бұл жерде ештеңе өзгерген жоқ. Жай ғана қосылғыштардың орындарын ауыстырдық. Минус 6 мен x-тің орындарын ауыстырып жібердік. Так, сонымен мынаған мынау келсе, мынаған мынау келсе, сосын графиктерін салдық. Былайынан. Мына нүктелерді белгілеп. Мына нүктелерді белгілеп, былай график салдық. Мына график бізде мына бір бірінші теңдеудің графигі. Мына график ол мына екінші теңдеудің графигі. Түсінікті ма? Енді осы екі графиктің қиылысқан нүктесін D нүктесі деп белгілейтін болсақ, D-ның координатасы минус 3-те минус 9. Онда жаңағы баста берілген жүйенің шешімі не болады? Минус 3 және минус 9 деген сандар жұбы болады. Сонда x-тің орнына минус 3-ті, y-тің орнына минус 9-ды қойсақ, ердегі жүйедегі әрбір теңдеу деген алады тура санды теңдікке айналады. Оны тексеріп көрсек те болады. Оны енді өздерім тексеріп көрейін ба? Сонымен 24-те 5-ші есеп аяқталды.